Венесуэлада тәртіпсіздіктер тыйылмай жатыр. Каракас пен басқа да қалалардың көшелеріне шыққан демонстранттардың басты талабы президент пен үкіметтің отставкаға кетуі. Осылайша олар экономикалық жағдайдың нашарлауы мен сыбайлас жемқорлықтың өршуіне наразылық танытып, қамауға алынған белсенділерді босатуды талап етіп жатыр. Ел билігі шерушілерді тарату үшін әскерді жұмылдырған. Соңғы мәліметтерге қарағанда тәртіпсіздіктерден 20 адам қаза тауып, 250-ден астамы жапа шекті.